Асатасының бағасы жергілікті атқарушы биліктің бақылауында. Бүгін Петропавл қаласының әкімі Марат Тасмағанбетов облыс орталығындағы қаланан жеке кәсіпкерлігінде болып, өнім әзірлеу барысымен танысты. Толығырақ тілші баяндайды. 2009 жылдан бері нан мен тоқаш өнімдерін әзірлейтін қаланан жеке кәсіпкерлігі елдегі экономикалық жағдайға қарамастан баға құнын тұрақты сақтап келеді. Осы жерде дайындалатын ыстық бөлкелер шаһардағы 115 дүкенде небәрі 45 теңгеден саудалануда. Бұған дейін қалалық әкімдік кәсіпорынмен бағаны көтермеу туралы келісімге отырған. Бүгін Марат Тасмағанбетов өндіріс орнының жұмысымен танысып шықты. Месяц поставляется 87. Бұл нан тоқаш пісіретін кәсіпорын айына 87 тонна өнім дайындайды. Бекітілген меморандумға сәйкес мекеме бірінші сұрыпта онды төмендетілген бағамен сатып алады. Сол себептен олар нанның құнын шарықтатпай бір қалыпта ұстап тұр. Тұрғындарға бағасы жағынан қолжетімді ас атасын қаладағы дүкендерден кезіктіруге болады. Қазір мұнда 22 адам еңбек етуде. Бұдан кейін қала әкімі Марат Тасмағанбетов юбилейный көшесі бойында орналасқан 4 баспанаға қызмет көрсететін Таң Нұры Петропавл пәтер иелері кооперативіне соқты. Кооператив төрағасы Күшқайрат Құсайынов шаһар басшысына пилоттық жобасын таныстырды. Енді пәтер иелері үйдің күтіміне төлейтін ақыны Севказэнергосбыт серіктестігі жолдайтын түбіртек бойынша бірге қосып төлейтін болды. Ол үшін қағазда арнайы бөлік қарастырылған. Мы все платежи. Бұл бастамамыз биылдың тамыз айының қолға алынды. Бұрындары баспана тұрғындары үйді күтіп ұстауға жұмсайтын ақшаларын тікелей пәтер иелері кооперативі төрағасына төлейтін еді. Енді екі төлемді бір жерде жасау мүмкіндігіне ие болды. Қала әкімі тұрғындар үшін бұл ыңғайлы жобаны өзге де тұрғын үйлерге ендіру қажет екендігін айтты. Бақыт Садуқас, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.